Армысыздар, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабарының шұғыл шығарылымы. Талдықорған қаласынан алғашқы коронавирус дерегі тіркелуіне байланысты хабарымыз өз уақытынан бұрын шығуда. Студия қонағы Алматы облысының бас санитар дәрігері Қайрат Қажманұлы. Қайрат мырза, қош келдіңіз. Кеше күннен бүгінге дейін Жетісуда 7 адам тіркелгенін білеміз, оның 6-ы кегеннен дедік, біреуі осы Талдықорған қаласынан деді. Осы жөнінде кеңірек ақпарат берсеңіз. Жақсы. Бүгінгі күні Алматы облысында 190 COVID-19-дың расталған жағдайы тіркеліп тұр. Соның өткен тәулікте 7-нің біреуі сол Талдықорғанда, 6-ы Кеген ауданында, оның бәрі белсенді түрде бұрын қарым-қатынаста болған, сол оқшауланған кісілерден шығып отыр. Олар қазір емін алып жатыр. Талдықорған өкінішке орай таза қала болып еді. Осыған дейін енді кешеден бері бір жағдай тіркеліп отыр. Ол бұрын жіті респираторлық инфекциямен келген болатын. Уақытында біз ол кісіні провизорлық госпитальға ауыстырып, сол жерде анализ алып, содан міне расталған COVID-19-дың жағдайы тіркеліп отыр. Ол кісіні инфекциялық бөлімшеге ауыстырдық. Ол кісімен қарым-қатынаста болған кісілердің бәрін дер уақытында тауып, 11 кісін жақын қарым-қатынаста болған кісілердің бәрін карантиндік стационарға жатқыздық. Және қалған қарым-қатынаста болған жұмысына байланысты әр облыста, әр қалаларда болған кісілердің бәрін анализ алып, үй карантиніне, үй жағдайы карантинге жатқыздық. Емханаға дәрігерлерге бұл кісі қашан жүгінді? Қай күні? Бұл мына кешеден арғы күні, мысалы, бір күн бұрын. Бұл осы жергілікті Талдықорған қаласының тұрғыны ма? Бұл иә, жергілікті Талдықорған қаласының тұрғыны. Осы жерде полиция қызметкерлері өзінің жұмысына байланысты осы қалада да, облыс бойынша да жұмыс жүргізіледі, посттарда да барады, бар жерде де жұмысын сол тексеріп жүрген кісілер. Жұқтыру мүмкіндігі қай жерде болған зерттелді ме? Қайдан жұқтырған? Қазіргі кезде эпидемиологиялық зерттеулер жүріп жатыр. Әр кісімен күнде байланыстамыз, ол кісі емін қабылдап жатыр. Жағдайы жақсы, бәрі жәнегі мүмкін болған қарым-қатынастардың бәрін қазір алдықта, анализ алдықта солармен жұмыс жүргізіліп жатыр. Қайрат мырза, бұған дейін бұл вирустың симптомсыз өтіп жатқанында белгілі болған. Ол кісіде қандай симптомдар болды? Әлде симптомсыз тіркелді ме? Жоқ, енді бұл кісіде, енді бізде осыған дейін мына ауырған кісілердің бір 65-70% симптомсыз болып келген. Ал енді соңғы кезде байқап отырмыз, симптомдар бірінші байқалмайды, 14-20 күнгі қана байқалып жатыр. Енді бұл кісі өзінің полиция қызметкерлері болғандықтан біз ол кісілерді тексеруден өткізгенбіз, скрининг жасадық. Және соңғы кезде мына өсу қарқыны сол скринингтерден белсенді түрде шығып жатыр. Және қарым-қатынаста болғандардың лабораторияны, зертхананың күшін көбейттік. Бұрын тек қана 600 істесек тәулігіне анализ. Қазір 1500, екі еседен көп, 1500 жасап отырмыз. 27 сәуір күні бұл кісіден анализ алғанбыз, ол кезде таза болған, ешқандай коронавирус болған жоқ болатын. Одан сол сәуірдің аяғында, сол мамырдың басында мүмкінше сол жаңа қарап отырмыз, посттарда болған, сол жерде мүмкін бар, жұқтыру мүмкін. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп тұрмыз, сондықтан қандай да бір сауалдарыңыз болса студия қонағына қойсаңыздар болады. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген, WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған, хат жазыңыздар, хабарласыңыздар. Енді мынау негізгі ақпарат кеше түстен бері әлеуметтік желіде гу-гу есті, халық не сенерін не сенбесін білмеді. Бірақ осы жергілікті әкімдік түнгі сағат 22:00-де ғана жариялады. Бұл ақпараттың осынша уақыт кешігуінің себебі неде? Не себепті ертерек хабарламадыңыздар? Енді өзіңіз білесіз, бәріне қазір алгоритм бар. Және мына ақпарат берудің де өзінің алгоритмі бар. Біз мысалы үшін осы алған бар хабарымызды сол штабқа береміз, сол бойынша алгоритм өздері айтады. Енді ол кісілерден сұраңыздар, мен білімше ол кісілердің және пресс-секретар Мақтаралда болды, анда болды, сондай мүмкін жағдайлармен. Бұл облыс әкімшілігі емес, осы қала әкімдігіне де қатысты, және өздеріңіздің де осы хабарды таратуға ешқандай құқықтарыңыз, жалпы құқықтарыңыз бар емес пе? Құқығымыз бар, біз сол қаланың және
пресс-секретарына да, облыстың пресс-секретарына да екеуіне де бердік. Нұрхан атылын көрдім, ана жазып қойған. И біздің облыстың пресс-секретары да жазыпты. Жақсы, енді мынау жаңа алгоритм деп қалдыңыз. Жалпы осы вирус тіркелген аймақтар алгоритм бойынша 6 адамнан 6 адам тіркелген, я болмаса асқан жағдайда карантинге кететін еді. Бірақ Панфилов ауданы біз білетін, Жаркент өңірі бір адам тіркеліп карантинге кетті. Егер ондай жағдайда карантин тіркелетіндей болса, біздің қаламызда карантинге кетуі мүмкін бе? Ие, әбден мүмкін. Жаңағы алгоритм біз министр мен облыс әкімімен келісілген алгоритм бар. Өзіңіз айтпақшы дұрыс айтасыз. 6 жағдайдан көп болса, осындай карантинге болады деп. Біз қазір өзі карантин режимінде жұмыс жасап отырмыз ғой. Бірақ соны бәсеңсеттік, біртіндеп көбейттік, қазір біртіндеп бәсеңсетіп келе жатырмыз. Егер мына Талдықорған қаласында эпидемиологиялық жағдай қиындап жатса, онда біз мәжбүр боламыз сол карантинді қайтадан күшейтуге, карантин мәселелерін. Қазір тек қана сол өзінің тұратын, әке-шешесінің тұратын үйінде ғана карантин жасалған, басқа жерлерде карантин жоқ. Және де оқшауланған кісілердің бәрінде домашний карантин режим бар. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Саламатсыздар ма, мен Талдықорған қаласының тұрғыны едім, сіздерге сұрағым бар еді. Қазір енді айтып жатсыздар, бұрын да Талдықорғанда осы вирус шықты деп, бірақ өтірік болып шықты, енді бүгін тіркеліп жатыр екен. Бірақ далаға шықсақ бәрі маскасыз жүреді. Көбінесе жаңағы магнумге барамыз, тағы да басқа магазиндерге барған кезде бәрі маскасыз жүреді. Енді шығып жатыр енді. Бұдан басқа қандай сақтық шараларын қолданасыздар? Жақсы, рахмет көрермен. Иә, жеңілдетілді. Бұның алдында қаулыңызда жаңа саябаққа рұқсат бердік. Халық көшеге көптеп шығып жатыр, бірақ жаңағы маскасыз шығып жатыр дейді. Ары қарай бұны енді қалай күшейтесіздер дейді. Бізде тіркелді ғой бүгін. Иә, енді дұрыс сұрақ. Рахмет сізге. Енді жаңағы айтып жатсыз, әлі де маскасыз жүру деген бар. Жаңағы орталықтарда көп жиналған кісі жерлерге баратын бар. Жаңағы сауда дүкендері ашылып жатыр. Ол жерде жаңағы ара қашықтық сақтамайтындар бар. Енді ол секілді құқық бұзушылықтар болып жатыр. Сол бойынша міне біздің санэпид қызмет 300-ден артық хаттама толтырды. Соның 250 сотта қаралып, 6 миллион 700 мыңға айыппұл салынды. 39 ескерту жасады. Екі кісіні даже бас бостандығынан айырылған деген секілді. Ол секілді жағдайлар бар. Енді жаңағы әкімшіліктер өздері комиссия құратын болады. Сол мобильный группадар жаңағы барып тексеретін болады. Жаңағы нысандар, ашылған нысандар талапқа сай ма? Санитарлық талапқа, санитарлық дезинфекциялық талаптарға сай болса ашылады. Содан кейін жұмыс істеп жүргендегілер тексеріп, егер сақталмайтын болса, жаңағы санитарлық эпидемиологиялық қызметтер хаттама толтырып, жаңағы сотқа беретін болады. Қайрат мырза, енді жаңа полиция қызметкері деп айтып қалдыңыз. Полиция департаменті мекемелерінің барлығы карантинге жабыла ма? Және сол қызметкерлер олардың барлығы тексеруден өтті ме? Әртүрлі деректер әлеуметтік желіде тарап жүр. Нақты 35 адаммен қарым қатынаста болды деп кешегі күні таратқан болса, 105 адам, 145 адам деген сияқты. Нақты қанша адаммен бұл кісі қарым қатынаста болған? Және сол қызметкерлерінің қатарлас бірге қызмет еткен азаматтардың жай күйі қалай болмақ? Енді қарым қатынастын біз түгел анықтап жатырмыз. Бүгінде біздің қызметкерлер сол жерде жұмыс жасап жатыр. Ол кісі бәр қарым қатынастар болған бәрін айтып отыр. Мысалы үшін қызметте 85 кісі бар. Олардың бәрі үй карантиніне жатқызылды. Ол дегеніңіз олағы жұмыстан толығымен кеткен жоқ, ара қашықтықта жұмыс істеуіне болады. Жаңағы санитарлық талаптарға сай бәрінен расписка алынды, қолхат алынды, енді бәрінен анализ алынды, қазір жұмыс үстінде. Ал жақын қарым қатынаста болған 11 кісі, ол өзінің семьясы, ата анасы, әке шешесінің семьясы, ол карантиндік стационарда жатыр қазір. Ал жаңағы қызметкерлер, басқа қызметкерлер, әріптестері, енді олар сонда жақын қарым қатынаста болмаған, олар одан басқа дағы 150-ге дейін қарым қатынас бар. Сон бәрібір біз ол және контингентті бәрібір тексереміз. Сондықтан біз және қарым қатынаста болғанды шеңберін көбейттік. Өйткен себебіміз вирус бар ортада, соны тезірек жасырын ошақтар болса тезірек анықтап, тезірек соны оқшаулаған деген мәселе. Қарым қатынаста болған азаматтардың тест нәтижесі қашан шығады? Енді бүгін түстен кейін шығуға тиіс.
кешке жақын шығуға тиіс. Қазір мынау отандық бақ өкілдерінің және мынау сайттардың таратқан мәліметтеріне сәйкес жаңағы бас санитардың еліміздегі 18 мамырдан бастап алдағы уақытта 18 мамырдан бастап жеңілдетулер болады деп жатыр. Жаңа сауда орталықтарының ашылуы бұл бізге де қатысты ма? Алматы облысы әлде біз мына жағдайдан кейін жеке қаулы шығарамыз ба өзімізге? Қалай болмақ? Ол бойынша біз Алматы облысында кезең-кезеңге бөліп қойғанбыз жоспарлап, өткені қазір санитарлық эпидемиологиялық ахуал тұрақталып келе жатыр. Енді мысалы үшін былай цифрмен айтатын болсақ, өткен сәуір айында жәнегі өсу қарқыны 18% болатын болса, міне өткен жұмада 1.5, 2.2, бүгін 3.8. Олағы республика бойынша 7%-дан төмен аудандардың облыстардың қатарына кіріп отырмыз. Енді кезең-кезеңмен жәнегі босаңсыту мәселесі бар карантинде. Енді міне 11 мамырда талай нысандарды аштып, осы жолда міне ашайық деп отырмыз. 18 майдан бастап және ведомствоаралық комиссия қарады. О жерде бүкіл жәнегі базарларды ашамыз. Азық-түліктен де бөлек базарлардың барлығы. Зат сататын базарлардың бәрін ашамыз біріншіден. Екіншіден жәнегі 30 орындық ашық жердегі және дәмхана мен асханаларды. Жазғы алаңдар. Жазғы. Солар ашылатын болады. Соң кейін кезекті балабақшалар. Олар жұмысын жалғастыруға болады. Ана облыстық білім беру басқармасында бердік тапсырма. Олар сол балабақшаларға тамақ, басқа да дайындалып, жаңағы бірінші күннен бастап жұмыстарын жалғастыру кеткенге. Енді осы жерде сөзіңізді білейін, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сосын жалғастырайық. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам, көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сізден бір өтінішім бар еді, мұртағамызға жаңағы. Мен Илинский район Ащыбұлақта тұратын едім. Мен қалаға кредит төлейін десем, қазір бала банкінің бәрі қалада ғой. Бізде банкоматымыз жоқ, банкоматымыз қалада тұр. Алматы қаласына ма? Алматы қаласына кіруіміз керек, жолдағы пост қашан ашылады? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Несиемізді төлей алмай отырған жаңа азаматтардың барлығына Алматы қаласына қашан кіреміз? Блокпостар қашан алынады дейді? Енді өте дұрыс сұрап, мына ауылдың ішіндегі, қаланың ішіндегі посттардың бәрі алынды. Тек қана сол блокпосттар, санитарлық посттар қалды. Аудан аралық, облыс аралық. Сондықтан олар әлі тұратын болады. Енді оны эпидемиологиялық жағдай тұрақтылаған кезде шешім қабылдайтын болады. Ол тек қана бізден емес, республика бойынша қабылданады. Өйткені біздің көрші облыстарда да эпидемиологиялық жағдай тұрақты емес, Алматының өзінде де тұрақты емес. Сондықтан әзірше Алматы қаласына кіруіңіз мүмкіндік жоқ. Сондықтан өзіңіздің ауданда жәнегі банкоматқа баруыңызға тура келеді. Қайрат мырза, енді мынау қалааралық, облысаралық блокпосттар тұр, қалғандары алынды деп жатырсыз. Демек, біз қазір мәселен Талдықорған қаласынан шығып, Сарқан ауданына, я болмаса Алакөл ауданына емін-еркін қатынай аламыз ба? Жоқ, жоқ. Аудан аралықтар тұр. Тұр әлі де. Тек қана біз рұқсат бердік жәнегі коммуналдық служба, авариялық службаларға. Жаңа соңғы қаулымен біз жаңа әскерге шақырылатын президенттерге рұқсат бердік. Енді басқадай рұқсат жоқ. Енді ол республика бойынша қаралады, сонан кейін шешім. Желіге түскен тағы да бір хат бар екен, оқып кетейін. Мешіттер мен діни бірлестіктер дейді, қашан ашылады дейді. Мешітке қатысты ғой, құлшылық орындары. Енді өздеріңіз естіп жатсыздар, республика бойынша комиссиядан шешім қабылданды. 18 мамырдан бастап ашылатын болады. Енді соған байланысты өзінің талаптары бар. Ол тек қана бізде де сондай қазір қаралып жатыр. Ол тек қана жекелеген түрде намаз ету рұқсат етіледі. 5 уақыт намаз, және жұма намазы, тарауық намазы оқылмайды. Келген кісі мешітке көп отырмау керек, 15 минуттан көп болмау керек әгі жерде. Араға шықтықтары намаз оқушылардың 1,5 метр болу керек. Әркім өзі белгіленген жерінде ғана отыру керек. Енді мешітке келген кісілер, мысалы үшін, 30%-дан аспау керек. Ана мешіттің көлемі ауданынан 30% азғанақ болу керек. Енді мешіттің
Есік терезесі бәрі ашық болу керек, желдету мәселесі. Соңғы 3 сағат сайын дезинфекция жасап тұру керек. Сол секілді жаңағы имам да құлшылыққа келген кісі де бетпердемен болу керек. Барлық сақтық шаралары жасалу керек. Ал енді осыған байланысты айтарым, жаңағы үлкен кісілерге, хроникалық ауру бар кісілерге, не болса жас балаларға онда жерге барып керек жоқ. Өйткені өздеріңіз білесіздер, бұрын қаламыз таза, вирус жоқ десек, енді ол бар, вирус бар. Сондықтан өздеріңізді өздеріңіз сақтаңыздар, өз семьяңызды сақтарыңыздар, бір жерден ауруды семьяға келіп жүрмеңіздер. Біздің облысымыз бойынша қауіптілігі жоғары іле, Еңбекші Қазақ, Кеген сынды аудандардың қазіргі ахуалы қалай? Кегендегі карантин режимі қашан алынбақ? Енді Кегенде әлі карантин бар, жәнегі ауылда да, Кеген ауылында, жәнегі орталық ауруханада. Ол жерде әлі алынбайтын болады. Өйткені сырттан әкелінген вирус, сол жерден әне біз уақытында оқшаулап, соларды карантиндік стационарға жатқызған болатынбыз. Солардан біртіндеп шығып жатыр. Енді міне жәнегі аурухана бойынша бүкіл комплекс противоэпидемиологиялық жұмыс жүргізіп жатыр. Жәнегі қазір біздің ойымыз ол аурухананы жандағы емхана бар жаңа ғимарат. Соған ауыстырып, сол жерге мына аурухана таза қылып, ішін 2-3 күнге дезинфекция жұмысын жасап, жауып қойып, соңғы толығымен тазалап, соңғы ана жердегі ауруларды шығаратындарын теріс анализдермен шығарып, шығармайтындарын қалып, сондай таза зона, және кір зона, 2 зонаға бөліп, қайтадан жұмысын бастаймыз. Ал енді жаңадан келген аурулар ол жерге әкелінбейді, жанында Жалаңаш деген ауылда, ауылдық больница бар, сол жерде бар. Сол жерге қабылданады. WhatsApp желісіне де көрерменімізден бір сауал түскен екен. Талдықорғанда тіркелген жаңағы науқастың дәл қазіргі жай күйі қалай, және жас ерекшелігін айтсаңыздар, созылмалы аурулармен ауырған ба дейді. Жас азамат, ешқандай қазіргі күйі денсаулығы, көңіл күйі жақсы. Емін алып жатыр, жәнегі бізге қарым-қатынастарға болған кісілердің бәрін айтып, солармен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Бұл мәселе дегеніміз, мына саналы түрде жұмыс жасап жатырмыз. Мына қарым-қатынаста болған жасырын ошақтар болса, тезірек біз қамтып, жәнегі белсенді түрде анықтап, соларды оқшаулап емдеу мәселесі ондай. Отбасыда отбасы бәрі карантиндік стационарда қазір. Отбасымен бірге Еңбекші Қазақ ауданында ма? Жоқ, отбасы басқа қалады. Тек елді. Жақсы, желге келген тағы да бір хат, базарлар ашылады деп жатыр. Ашық жерде самса сатуға бола ма, балмұздақ сатуға бола ма дейді. Енді базарлар ашылады. Егер жаңағы балмұздақ самсаға келетін болсақ, ол жергілікті, түңгіршектер, тағы басқа жергілікті әкімдіктер рұқсат беретін жерге, сол жерге де ғана салуға болады. Әйтпесе, ол рұқсат бермейтін жер болса, және полиция қызметкері 165-ші деген статья бар, сол бойынша штраф салу мүмкін. Енді кешелі бері облыс орталығының халқы бір шама дүрлігіп қалды, қаламыз бұған дейін таза еді, тіркеліпті деген сынды. Залалсыздандыру шарасы енді қалай жүргізілмек? Күшейтілемі жоқ бұрынғыдай болама? Енді жәнегі ошақтардың бәрінде залалсыздандыру жұмыстары уже жүргізіліп қойды. Ал енді түнімен жүргізілді, оны өздеріңізде көріп жатсыздар. Қазір мына қалалық әкімдік басқа жәнегі парктарды, және саябақтарды, балалар ойнайтын жерлерді сол дезинфекция жасай береді әлі. Тек қана біз дезинфекцияны анау посттардан алып тастадық, машиндерді дезинфекция. Анкетер ойын алып тастадық. Дезинфекция жүре береді. Жаңғыз Талдықорғанда емес, басқа аудандарда. Дәл қазір бізді көріп отырған барша көрермендерімізге айтарыңыз болса, мархабат. Қысқа нұсқа санаулы минутымыз қалды. Енді құрметті көрермендер, сіз боп, біз боп мына індетпен бірге күресіп жатырмыз. Талай санитарлық талаптарға үйреніп қалдық. Бұрын енді кеуде соғысып, қол беріп амандассақ, қазір онды үйтіп амандаспаймыз. Сөйтіп қарым-қатынасты алыс ұстаймыз. Және ара қашықтық деп жатырмыз, 2 метрден жақын болмау керек. Егер 2 метрден жақын жағдай жасауға мүмкіндік болмаса, онда жерге бармаған дұрыс. Жәнегі той, басқа, жаназа деген секілді жерге мүмкіндікші бармаған дұрыс. Жәнегі бәр жерлерде, жаңғыз көпшілік жерде емес,
nisanın içinde emes dalada da maske kiyip jürüw kerek. Endi virus qorşagan ortada bar, tamşımen kelet, jaña karım qatnaspen kelet. Mına virus ötü toluk äli galımdar men toluk zerdelenbegen, zerttemegen virus. Bärin jaña körşi elderden bolgan yerlerden üyrönüp jatırmız siz ben biz bop. Endi saktanuuz kerek. Jañagı talaptardın bärin saktangan Kuday saktaydı deyt. Bärin saktaw kerek. Jañagı maske kiyuw kerek. Künnü 2-3 ret betti sabınmen juu kerek. Murun kuustarın, ağız kuustarın jañagı sabınды şayındı men şayuw kerek. Ana kolunuz ben közüñüzdü ukalamuuz kerek. Köp jañagı zerttewler boyunça epidemiolog köp kişiler közlörünün ana kabırşıktar arkılı soğan juğup jatır. Şırıştı kabığa kabışta. Ya buğan deyin saktık şaraların kalay aittik ol älde özöktülügün joygan jok tura solay saktanuu kerek. Endi mına karantin bitip jatkan jagdaydın özünde de sol kalıptaskan talaptar saktala beretin boladı. Ötkönü mına osu endi ayaktalıp jatsa bul endi sezondık auruga kelet degen болжам бар. Рахмет, Кайрат Мырза. Биздин убактыбызды чектелип биз тикелей эфирдебиз. Бүгүн келип, студиябызга келип сұхбат бергениңиз үчүн алгысыбызды билдиребиз. Жумула көтөргөн жүк жеңил дейди. Бирге жеңейик. Жакшы жаңылыкпен жүздөсөйүк. Рахмет сизге. Кадырлы агайын, мен сиздер менен ошо жерден коштосомун. Бул хабардын кайдалауын кечки 19:00'де көрө аласыздар. Үйдө болуңуздар, өзүңүздү да, өзгөндү да сактаңыз.